Salam көрермен! Бұл Kalmar oyunu jobası. Бұл oyunda әлемнің әр елінен bir sportçu kelip, Kalmar oyununa қатысады. 10 қатысушы әр серия сайын біреуден отылып шырып кетіп отырады. Саған қызық болса кеттік. Öyle katsuçlarda tanıştırıp alayık. Men futboldan әлем чемпионымын. Енді өлім ойынында да женем. Real'da dribbling жасаймын. Almında. Kölünkede kaşam. Менің жанкүйерім болсаң, менің көлеңкеме де сенбе. Бүгін біз футбол ойнамаймыз. Біз өмір үшін күресеміз. Argentina'da biz жеңіс үшін туыламыз. Korkuға vaqtım жоқ. Менің жымиғаным, сенің қателесуін. Қазақ ешқашан жеңілмейді. Қарсы келсең көлеңкеде қаласың. Özbekçe oynamaymın. Özümдің ережеммен өмір сүрем. Қырғыз тыныш. Бірақ тыныштық артында найза тұрады. Жымиып тұрсам, бұл сен үшін жаман белгі. Oyunçular, бұл бірінші тур. Ойынның аты қатып қал. Уршақ, жасыл жарық десе, жүгіру. Қызыл жарық десе, бір сәтте қатып қаласын. Ең соңғы келген бір ойыншы ойыннан шығады. Біз әрине ойындар нәтижесін ауадан ойлап таппай, кездейсоқ барабанды айналдыру арқылы анықтаймыз. Барабаннан ең соңғы қалып қойған қатысушы сол ойында жеңілген болып саналады. Ал кеттік. Jude Bellingham. Mariga бірінші бол жатты. Мен үшін бұл жай жаттығу. Қалғандары енді келіп жатыр ма? Of, жүрегім жүрмей қалды. Бірақ көрдімдер ме? Мен тірімін. Ха-ха! Мен шынымен өттім бе? Вау, мен әлі тірімін. Жүгіргенім емес, тоқтағаным жеңдірді. Бұл футбол емес, бұл тірі қалу. Бірақ мен әлі ойындамын. Бұндай ережемен футбол ойнасақ, төрешілер тірі қалмас еді. Тыныштық, ысқырықпен емес, өмірмен ойнап жатырмыз. Алла сақтады. Келесі раунд одан да қиын шығар. Жүгірдім, қатып қалдым, тірі қалдым. Тоқта, мен аздап қозғалып кеттім бе? Бұл әділетсіз. Мен дайын едім. Тоқтаңдаршы, өтінем. Мені тағы бір мәрте жүгіртші. Сіздер Kalmar ойынының екінші сериясын көргілеріңіз келе ме? Онда барынша активніс танытып, лайк пен пікір жазып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Осы видео 1000 лайк жинаса, екінші серия шығатын болады. Ал сіздер кімге жақтасасыздар? Пікірге жазыңыздар.